Ал қаладағы Киреев көшесінде соғыс және ішкі істер саласының ардагері Михаил Диденкова мемориалды тақта орнатылды. Ол өмірінің соңғы жылдары Шерниязев көшесіндегі нөмірі 62-ші үйде тұрған. Іс-шара жеңістің 77 жылдығы мен Қазақстан полициясының 30 жылдығына орайластырылған. Михаил Диденко 1943 жылы соғысқа аттанды. Ол 92-ші дивизияның 203-ші атқыштар полкінде болып, Беларусьта латитуге қатысты. Пулеметшілер тобының командирде болып. Денис Бергті басып алу келіне Беларусьтегі Багратион операциясына қатысты. Ардагер жеңісті Пелау портында қарсы алған. Зейнетке шыққан Диденко қоғамдық жұмыспен айналысып, өскелең ұрпақ тәрбиесіне белсене араласты. Кәсіби дағдылары мен біліктілігі жас полиция қызметкерлеріне үлгі болды. Мемориалды тақтаның ашылуына облыстық полиция өкілдері мен қалалық әкімдік қызметкерлері соғыс ардагерінің туған туыстары қатысты. Наш отец прожил трудную. Біздің әкеміз қиын да болса мағыналы мәнді ғұмыр кешті. Ғасырға жуық өмір сүріп түрлі оқиғаны бастан кешірді. Соғысқа қатысып тың және тың егеру жұмыстарында жүрді. Ұзақ жылдар бойы еліміздің құқық қорғау саласында еңбек етті. Жастарға тәлім-тәрбие беріп ұрпақ өсірді. Біз әкеміздің осы еңбегін елеп, артынан өшпес із қалдырып жүрген әр адамға алғыс айтамыз. Іс-шара соңында қызметкерлер гүл қойып тағзым етті. Дархан Миттипой, Жанадыл Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.